Сәлем достар, Тока Бота каналында жаңа видео. Менің каналыма тіркеліп, лайк басыңдар достар. Күніге жаңа видео уәде беремін. Айтпақшы достар, Avatar World'да, яғни өздерің білесіңдер, жаңа обновление болды. Мен сондай қуаныштымын. Сол қуанышты нәрселердің бірі коттедж 3 этажға айналды. Көріп тұрсыңдар ғой, иә? 3 этажда коттеджді және де мен оны өзімнің атыма алып жатырмын. Қандай қуанышты. Иә, күніге кешке осы жерде пианино тартамыз. Айтпақшыдай мен сатып алушы, сатушымен хабарласайын. Так, осы үйді өз атыма жаздыртып алайын. Лейлаға хабарласып. Қазір Лейла хабарласамыз. Алло, Лейла, саламатсыз ба? Үйге келіп, документтерге қол қояйық, ақшаны төлейін. Мен бүгіннен бастап осы үйде тұрамын. Бізде Лейла, осы қыз, қыздар. Қазір Лейланы шығарамын. Сәлем. Сәлем, Айлин. Сәлем. Үйді көрдің ғой? Иә, иә, барлығы тамаша, тіптен керемет. Иә, сіз айтқандай барлық нәрсені жасадық. 3-ші этажды біттік. Жиһаздарды өзіңіз аласыз 3-ші этажға. Қалған 1-ші, 2-ші этаждың барлық жиһазын, соңғы үлгіде техника бәрін өзіміз қамтамасыз еттік. Көріп тұрғаныңыздай үйде бассейн, душ, және де сіздің жеке гардеробыңыз болады. Иә, өте қуаныштымын мен соған, рахмет. Барлығы тамаша. Иә, және де айта кетерлік, бұл үйге жақын жерде мектеп, ойын-сауық кештер, магазин барлығы бар. Яғни үй центральный орталықта орналасқан. Жүріңіз, мен сізге екінші этажды көрсетейін. Міне, мен сізге айтқан гардероб осы этажда. Жүріңіз, шығыңыз. Мынау сіздің жеке спальный бөлмеңіз болады. Сіз жалғыз өзім тұрмаймын, мамаммен тұрам дедіңіз. Иә, қазір мамам жұмыста, келген соң айтамын. Қалай қуанатын білсеңіз ғой, өте қуаныштымын сіздер үшін. Жүріңіз. Міне, мынау сіздің гардеробыңыз, барлық киімдеріңізді әкеп қойдық. Бар киімдеріңіз, косметикаларыңыздың бәрі тұр, айна бәрі тұр. Иә, гардеробты мен өзім кейіннен толықтырып аламын. Мен деген өте қуаныштымын мына үйге. Иә, иә, жүріңіз. Сіз душ емес, ванна дедіңіз. Міне ванна, туалет бәрі бірге, стиральный бәрі осы екінші этажда орналасқан. Тағы да бірінші этажға барып, документтерді алайық, ашайық, қандай кем-кетістігін көрейік. Жүріңіз. Айлин, бір күні шашлык пісіріп, егер де кеш жасайтын болсаңыз, мені шақырыңыз. Мен міндетті түрде келемін. Әрине, Лейла, сіз менің бірінші ең маңызды қонағым боласыз. Рахмет. Жүріңіз, документтерге қол қояйық. Мен сосын ары қарата жұмысыма барайын. Мінекейіңіз, үйдің документі алыңыз, сіз бірінші қол қойыңыз. Мінекейіңіз. Иә, мен барлық документтегі барлық жазбаларды оқыдым. Енді қолымды қойып қойсам болады. Рахмет. Сіз ақшаны карточкамен или наличка? Әрине, мен карточкамен төлеймін. Қазір өзімнің жеке карточкамды әкелемін. Мен жақында ғана карточка ашқам. Қазір әкелейін. Достар, сендер менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Мен күніге жаңа видео саламын. Так, мен сейфімнен карточкамды алайын. Айтпақшыдай достар, өздеріңнің ақшаларыңды ең керекті маңызды жерде сақтаңдар. Ой, мен телефоным бар еді. Телефоным қайда екен? Жоқ қой мұнда. Қайда мен телефоным? Телефон. Міне телефон. Тауып алдым. Рахмет, достар. Каналда жаңа видео салу үшін сендер осы видеоның астына қандай бөлімге кіргім келеді, көргім келеді, қандай видео түсіргім келетінді комментарий ретінде маған қалдырып кетіңдер. Лейла, мінекей. Мен өзіме керекті ақшаларды алдым. Мінекейіңіз, рахмет. Үйіңіз құтты болсын. Рахмет, мен басқа тірліктермен кеттім. Сау болыңыз. Лейланы шығарып салайық. Бүйтеміз. Лейла, сау бол. Ой, достар, мен осы үйді алғаныма қатты қуанып тұрмын. Енді бұл үй менің үйім және мамамның үйі. Мамам көрсе өте қатты қуанатын болды. Қандай ғажап. Так, достар, менің қарным ашты. Давай тамақ ішейік. Мен жаңа пицца заказ берген сияқты едім. Пицца қайда екен? Пицца мында. Айтпақшы, мен оны жеп қойған екенмін. Мақұл, жарайды, кофе іше салсам да болады. Кофе ішемін мен. Бұрынғы кухняға қарағанда қазіргі обновлениенің, қазіргі этаждың кухнясы өте кең болған. Маған кең кухнялар ұнайды, еркін жүресің ұнайды. Ваннаға түсейік. Бүгін өте үлкен тірлік бітірдік. Енді міндетті түрде ванна қабылдауым керек. Ваннаның су температурасы жақсы. Киімімізді киейік. Ванна халатымызды киейік. Сөйтейік те душқа түсейік. Жалпы барлығымыз өз киімімізді жинап жүрген өте ыңғайлы. Достар, біздің үйдің қасынан жаңа Барби магазині ашылды деп естідім. Жаңа Барби магазиніне барып, соңғы үлгідегі топтамаларды, киімдерді өзіме алып қайтамын. Мен бетіме маска жағып алайын. Содан кейін барып суымды көбіктеп, өзіме гель для душ жағып, рахаттанып, шомыла бойы рахаттай негізінде. Ваннаның түсін, тұрған жиһаздардың түсін бәрін ауыстыруға болады, достар. Мен өз қалағанымдай етіп жасап алдым. Сіздер өздеріңіз қаласаңыздар тіпті обойды, еденді бәрін ауыстыра аласыздар. Аватар World'ды тартып, сіздер де ойнаңыздар менімен бірге. Киімімізді киейік. Әтірімізді сеуіп алайық та, енді жұмыстарымызбен сыртқа шығайық. Ой, мен сыртқа шығамын. Осының бірінші маған сумка керек. Карточка надо. Карточкам қайда еді менің? Свет, су бәрі өшірілді. Енді асықпай рахаттанып шықсам болады. Так, карточкамды алдым. Сотка керек пе, керек емес па? Керек, керек емес. Жоқ, жалпы сотка керек маған. Ұмытпауым керек, телефон керек. Достар, сау болыңдар. Келесі видеоға дейін мен сендерді жақсы көремін.